Қазақстанға Ресейден келген делегация өз сапарын Қарағандыда жалғастыруда. Көршілес елден келген қонақтар өңірлік кәсіпкерлер мен сауда, экономикалық және мәдени-гуманитарлық салалардағы мүмкіндіктерді талқылады. Делегация құрамында өндірістің түрлі салаларынан компания өкілдері бар. Олардың қатарында танымал Верста спорттық киім бренді, Новгород металлургия зауыты, Барович отқа төзімді минералдар комбинаты, Агромет кабельдік өнімдер компаниясы сынды кәсіптер жиналған. Обязательно контракты, поставки. Біреуге шикізат, біреуге құралдар керек. Әр тарап өз қажеттіліктерімізді талқылап, ортақ келісімге келеміз деп ойлаймын. Біз бұған дейінде Қазақстанмен бірге жұмыс істеп келеміз. Сол серіктестік жалғасады деп үміттенемін. Әрине, егер қарағандылық компаниялар Ресейге келіп жатса, біз де ортақ мүдде үшін бар жағдайды жасауға тырысамыз. Делегация өкілдері мансап орталығының жұмысымен етене танысты. Олар сала мамандарынан қызықтырған сауалдарына жауап алды. Ары қарай Атамекен кәсіпкерлер палатасында қарағандылық бизнес өкілдерімен кездесу өткізді. Новгород облысы жайлы қысқа метражды фильм тамашалап, тараптар ұсыныстарын талқылады. Қызықтырған мәселелер біздегі, мысалы, бір қоғамның ішінде, мысалы, полициямен бірлесіп, әлеуметтік қызметтердің жұмысы. Сонда бізде жеке сот орындаушылармен, именно сот орындаушылардың жұмысы қызықтырды, себебі бұл жерде балаға алимент төлеуден жалтарған азаматтарды жұмысқа орналастыру, құжаттар болмаған жағдайда осы мекемеде орналасқан, бізде мысалы цифрлық көмек көрсету орталығына документтерін қалпына келтіру құжаттарын, соның бәрі оларға қалай тиімді ұнады. Облыс аумағында ресейлік капиталдың қатысуымен 981 алтау кен және өңдеу өнеркәсібі, көтерме бөлшек сауда, құрылыс сынды салаларда бірлескен нысаны бар 363 кәсіпорын жұмыс істейді. Былтыр Ресейден Қазақстанға экспорттың жалпы көлемі 30 миллион доллардан асқан. Көршілес елден бізге қағаз, аяқ киім, керамика, жиһаз және ағаш өнімдері келеді. Ал Қазақстаннан импортталатын негізгі тауарлардың қатарында тыңайтқыштар, бейорганикалық химия өнімдері, тұз, күкірт және құрылыс материалдар жатады. Нұрасим Ахан, Еркебұлан Бекхожин, Роман Копылов, Сарыарқа телеарнасы.